Екінші продукты мынау Ion Wave-пен тағы да не қылатын. Міне. Мен как раз ішетін кезім келіп қалды да. Так. Ол мына Black Wave деген продукция. Мынағы Ion Wave-тен мынау уже 8,5 pH. 8,5. Яғни бұл детокс продукция. Детокс дегеніңіз, бұның екі қызметі бар дейді. Біріншісі полный микро-макроэлементтер. Адамға қажетті микро-макроэлементтердің барлығын береді. Бірінші қызметі. Кальций, магний, цинк, в общем, 15 микроэлементтер бар ғой, соның барлығын ағзаға береді. Екінші қызметі бүкіл ағзадағы 4 этапта тазалайды. Біріншісі лимфа тамырлар, сіздің канализацияңыз бітіп қалған, паразит, маразит канализация, 10 жыл, 15 жылдап жиналған неше түрлі токсиндеріңіз, шлактарыңыздың барлығын канализациядан тазалайды. Лимфадан. Екіншісі ішекті тазалайды, ішек жолдарын. Мә, шар жіберіп жүрдіңіздер. Үшіншісі ол бүкіл нені, клетка аралық, клетканың ішіндегі токсиндерді тазалайды. Өйткені адамда клеткада, мышцада токсин, неше түрлі тяжелый металдар болатын болса, адамда ісік синдромы пайда болады екен. И төртінші бауыр, көк бауыр, өт жолдарын тазалайды. Полный детокс системаның барлығын тазалап шығарады екен. Мұны тек бір айдың көлемінде ғана ішіледі, и тем более ішінде гуминовый, фолиевый гуминовый кислота бар. Қазіргі таңда адамның жаңағыдай, бөлек фолиевый гуминовый кислота деген именно ішектегі пребиотик, ішектегі патогенді кишечный флоралар, қалыпқа кетіреді сондай. Міне. Мынаның примерно 25 миллилитрін араластырасыз 200 грамм суға. Көрдіңіз ба? Сөйтесіз дағыны, болды, жай іше бересіз, все. Күніне бір 3 мезгіл, 4 мезгіл ішсе де болады. Немесе мынаны былай істесе де болады екен. Мынаның бір флаконын 1 литр суға араластырып аласыз дағыны, соны күні бойы ішіп шықсаңыз болды. Ол да болады. Дәмі енді керемет қой. Бір анандай басында ойлайсың, дәмі бір қышқыл, бір жаман, бір иісті сондай шығады деп. Өйткені глин дей ма, бір неден жасалынады дейді де, глиновый дейді ма, не, топырақтан дей ма, бір сондай бір жерден шыққан бір нәрседен шығады екен негізі. А ол дәмі негізі бір дәмсіз немесе бір дәмі неприятный нәрсе болады екен да. Бірақ соның барлығын дәмін қалыптастырып, күшті қылып, приятно қылып қойған. Потому что продукцияның тағы бір, бұл компанияның тағы бір нәрсесі полезно, но вкусно дейді. Кез келген продукциясын алыңыз, дәмді ғой прямо. Ішкің келе береді, ішкің келе береді. Балаларға берсең де келте береді. Білмеймін мен, мынаның дәмі біреулер айтады, колаға ұқсайды деп қояды, ондай емес. Кола дегеніңіз ол басқа ғой, бұндай емес, басқа бір дәм. Мінекей. Осылай күндігіне бір 3 мезгіл, 4 мезгіл ішсеңіз, бұл сіздің детоксыңыз ғой. Өйткені ағза бітіп қалған ғой токсинге, паразитке, басқаға, анаға, мынаған күнде онкологиялық 300-ден астам онкологиялық клетка пайда болады екен адамда. 300-ден астам. А оның барлығын біреу, любой момент біреуі оянып кететін болса, адамда уже онкологический клеткалар пайда болады екен. Пожалуйста, мынаны мен айтпаймын сізге бір күні түні іш деп. Бір ай ішсеңіз болды мынау Black Wave дегенді. Сіздің жаңағыдай 6 айлық, 1 жылдық полный детокс, 10 жылдап, 15 жылдап жиналған шылағыңыздың барлығын тазалап береді. Пожалуйста. И салмақ тастағанға да күшті. Болды, арасында іше бередім. Мына негізі бірден емес, жай-жай ішу керек. Так, дальше. Мына Ion Wave-ті айттық, ә? Мінекей. Біздің қазіргі ең любимый продуктымыз ол Ion Wave. Өйткені нониді бір жарым ай іштік та уже тойдық, шыны керек. Көбісі айтады, ана нони ішсең ішкің келе береді, ішкің келе береді. Құрамында бір нәрсе жоқ па дейді да. Ондай да әңгімелер болып жатқан шығар. NSF, жаңа GMP, BCG деген сертификация бойынша құрамында гормон, пектин, неше түрлі обезболивающий, наркотикалық веществолар, спиртной жаңағыдай сияқты нәрселердің барлығы талабы бойынша ондай нәрсе болмайды. Сол үшін де Бұл продуктілердің барлығы алғашқы кезде, иә, сізге бір ашық тұр ғой, клеткаңыз ашығып тұр. И мынаны ішкен кезде, как құмға сіңген су сияқты сіңіп кете береді да, талап етеді. Но әбден тойған кезде, ағза уже сіз басқа өнімдерге, басқа продукцияларға уже көңіліңіз ауа береді. Өйткені біз уже нониге тойдық, 1-1,5 ай болды, 1,5 айдай ма іштік. Енді келесі Ion Wave, Black Wave деген сияқты продуктілерге өтіп жатырмыз, уже соларды ішіп жатырмыз. Аллаға шүкір, осы үш төрт продукцияны 1,5 айдың көлемінде 8 ба 8 килограмм салмақ тастаппын мен өзім. 8 килограмм. А так продукция ішіп жүрген адамбыз ғой соншалықты. Осы кезге дейін 5 жылдап, 6 жылдап неше түрлі продукциялар ішіп келе жатқан адамбыз, но оншалықты результатты ала қоймағанбыз. Шыны керек, продукция мұнда мықты негізі, өзімізге ұнайды. Бірінші рет жаңағыдай рахаттанып тұрып ішіп, рахаттанып тұрып нәтижемізді айтып, бөлісіп жатқанымыз. Сондықтан келесі